Тіш шегіні бұрғылаусыз-ақ жойудың жолын білесіз бе? Бұрын соңды мұндай тәсілдің барын естіп бедіңіз. Инадент. Атауына қарап шетелдік әдіс яки өнім деуіңіз бек мүмкін. Тәржімаласақ, мағынасы жаншылғанды жаңарту дегенге келеді. Медицина саласында жүргендер мұндай дәрінің барын білер, бәлкім қолданып та көрген болар. Анығында бұл препарат біздің елде ғана шығарылады. Оны отандық биолог ойлап тапқан. Әуелде айтқанымдай, тістегі шірікті қажамай-ақ қалпына келтіретін бірден-бір ұнтақ ол. Әп-сәтте ауырсынуды басады, нәтижесі бірден білінеді. Әзірге әлемде оның теңдесі жоқ. Сонымен жөні бөлек дәрінің жосығы несімен ерек, оны кімдер және қалай қолданады? Отандық өнертапқыштың бұл өніміне шетелдерде сұраныс бар ма? Бүгін осы тақырыпты тілге тиек етеміз эфирде инновация игілігі бағдарламасы. Елімізде стоматология саласы кенжелеп тұр деуге келмес. 2011 жылы арнайы тұжырымдама қабылданып, мемлекет тарапынан тіс дәрігерлерінің біліктілігін шыңдау, стоматологтарды даярлық курстарынан өткізу қолға алынған. Содан бері бұл салада ілгерілеу байқалады. Мәселен, қазір Қазақстанда 2611 стоматологиялық ұйым бар. Оның 60% қалада, қалған 40% ауылда орналасқан. Орталықтардың дені жеке клиникалар. Сондықтан тіс емдеу құны қымбаттау, бағаны арзандатып, тіс шегісін оңай жолмен жойдырудың амалы қарастырылды. Сөйтіп, отандық биолог әлемде жоқ препарат ойлап тапты. Инаден деген біздің отандық препарат. Оның ерекшелігі тіс кариесін бұрғылаусыз бір препаратымыздың бір тамшысын тамызып, бір айдың ішінде жаңа эмаль түзеуге болады. Оған ұқсас технологиялар Европада бар. Тек қана Еуропада, бірақ ол хирургия, яғни имплантациядан бұрын тіс сүйегі жетпегенде сол сүйекті өсіру үшін қолданатын бір технология. Біз осы эмальді жаңғырту үшін алғашқы рет қолданысқа шығаратын біз болып табыламыз. Отандық өнертапқыштар препаратқа қажетті шикізатты Швейцариядан алдырады. Ол кәдуілгі адам ағзасында бар ағуыз. Содан арнайы ұнтақ дайындайды, сұйықтықты кептіру үшін тың технологияны пайдаланады. Қажетті жабдықтар Қытайдан жеткізілген. Оны сатып алуға технологиялық даму жөніндегі ұлттық агенттік 40 миллион теңге бөліпті. Біз шикізатымызды алып, осы ультрафиолетті ламинарды шкафта дайындаймыз. Дайындағанымыз, яғни стерилді ортамда, яғни ультрафиолетті жағып, ламинарды шкафты қосып, сумен араластырып, үлкен дайын бір растворды дайындаймыз. Сосын оны алып, фасовочный линияға қоямыз. Осы жерде біздің дайын шикізат сұйық ретінде қосамыз. Процесс басталады және бос флакондар былай каруселмен келіп, әр қайсы керек мөлшерде препарат ішіне қосылады. Сосын автоматты түрде осы қақпақтары, резиновый қақпақтары жабылып, былай жинаймыз. Содан кейін оны лиофилизатор машинасына ішіне кіргіземіз. Лиофилизатордың мақсаты, яғни біздің сұйық затты құрғақ затқа айналдыру. Оны ол -80 Цельсиус градус дәрежесінде жасайды. Сұйықтықты құрғату оның сақталу мерзімін ұзартады. Дайын болған өнім 5 жылға дейін жарамды. Жаңа құралдардың көмегімен шағын компания қазір күніне 500 дана дәрі өндіретін болған. Оларды тұтынатын отандық емханалардың саны да артыпты. Шамамен 200-ден аса клиника Инадентті сатып алады. В клиниках Алматы ежедневно. Алматыдағы емханаларға Инадент күнделікті жеткізіліп тұрады. Өйткені емделушілер тарапынан мол сұранысқа ие. Қазір Алматыдағы 50-ден аса жеке клиника біздің препаратты тапсырыспен алдырады. Отандық өнім барлығының көңілінен шыққан. Осы күні оған тапсырыс берем дейтін өзге де ұйымдардың саны артып жатыр. Инаденттің нарыққа шығарылғанына 2 жылға жуықтады. Бастапқыда көптеген емхана оның сапасына күмән келтірген еді. Ал қазір жапа тармағай жарса тапсырыспен алдыртып жатыр. Тістегі шірікті табиғи жолмен жойдыратын дәрі тек Қазақстан аумағында ғана сатылып жатқан жоқ. Өнертапқыштар төл өнімді іргедегі Ресей мен Украинаға да экспорттайды. Оларда Инадентке деген сұраныс жоғары. Қазақ биологының еңбегін кәрі құрлықтағы елдер де ескеріпті. Медицинасы көш ілгері дамыған олардың өзі бұл жаңашылдыққа таңырқай қарап отыр. Тіпті орай келсе, Инадентті мұхиттың арғы бетіне жөнелту жоспарланған. Әсіресе, ақыш пен Бразилия теңдессіз дәріні қолданып көргілері келеді. Бұл
жасампаз жандардың біздің елде де барын дәлелдесе керек. Ғалымдар шикізатты арнайы зертханада өңдейді. Қазір мұнда 5 адам жұмыс істейді. Дайын өнімді әзірлеу шынтуайтында машақатты жұмыс. Әр қоспаның өзіндік мөлшері болады, содан жаңылмауы керек. Инаден препараты, яғни дайын өнім ретінде клиникаларға осында қораптармен жеткізіледі. Қораптың ішінде 2 миллилитрлік флакондар, 10 флакон бар. Әрбір флакон орта шамамен 5-6, яғни бастапқы тіс жегінің 5-6 тісіне жеткілікті болады. Сонда флакондар, яғни тіс емханаларында осындай түрде жеткізіледі. Ішінде ақ ұнтақ, яғни біздің инаден препаратымыз, ақуыз, амилогенин ақуызды ұнтақ ретінде жеткізіледі. Сосын біз оған инсулиндік шприцпен 0,5 миллилитр, мынау яғни ішінде алынған су, дистилденген су, 0,5 миллилитр ол 50 микролитр шамамен, яғни инаден препаратына құяды. Құйғаннан кейін 1 сағаттың ішінде орташамен қолдану керек. Себебі мұнда консервант жоқ, химия жоқ, яғни табиғи өнім мұздатқышта сақталады. Иннодентке тапсырыс беретіндердің көбі жеке клиникалар. Елімізде 2611 стоматологиялық ұйым болса, соның 920-сы ғана мемлекеттің қарамағында, қалғаны жеке кәсіпкерлердің меншігінде. Иннодентпен бір тісті емдеу құны 6000 мен 10000 теңге аралығында. Жоба авторлары өз өнімдерін клиникаларға сатпас бұрын оларға дәріс оқиды, препаратты пайдалану тәртібін көрсетеді, содан кейін ғана сатылымға шығарады. Укол салып, обезболить етіп керек емес. Тісті жаңағы егеп керек емес, ешқандай да қорқыныш жоқ, пациент жаңағы отырады, түсіндіріп айтамыз, содан кейін жаңағы препаратты бірінші тісті щеткімен тазалап аламыз, сосын препаратты жағып, енді оның өзінің процедурасы бар, соның бәрін істегеннен кейін уже результаты сразу көзге көрініп тұрады да, пациент көргеннен кейін олар да жаңағы риза болып кетеді. Бізде жаңағы ауыртпай осындай временно разрешающая терапия дейміз, біз сондай жасағанымызға бізде қуанамыз. Иннодентті қолданатындардың арасында жасы да, жасамысы да бар. Оны тіпті жүкті әйелдер де пайдаланады екен. Ешқандай зияны жоқ. Ескеретіні, препаратты қолданғаннан кейін 3 күндей қышқылы бар сұйықтық ішпеу керек, әйтпесе өзінің тиімділігін жоғалтады. Я впервые услышала, ну, где-то около полугода назад. Осыдан жарты жыл бұрын өзімнің құрбымнан естідім осындай дәрінің барын. Айтуынша дәрігерлер тісті бұрғыламай, сезімталдығын жояды екен, сондай-ақ тіс шегіден арылтады деді. Осыны естіп, стоматологтарға көріндім. Ғаламторда препарат туралы жазып жатқандар көп, көбі өте пайдалы дәрі екенін жазыпты. Сондықтан мен де инаденттің көмегіне жүгіндім. Жеке емханаларға жеткізілген өнімді науқасқа қолдану құны тісті бұрғылау бағасымен пара-пар. Сондықтан клиникаға келушілердің дені тап осы препаратты таңдайды екен. Тың дәріні ойлап тапқан биологтар енді иннодентті үй жағдайында пайдалануға болатындай етіп жасап шығармақ. Ол алдағы айда еліміздегі дәріханаларда сатыла бастайды. Есесіне енді науқастар стоматологтардың көмегіне жүгінбей-ақ тіс шегіні өздері емдеуге мүмкіндік алады. Емізіп жүрген жас келіншектеріміз, оларға бұл препараттың өте қажеті бар. Неге десеңіз, өйткені олардың кальций, яғни қаннан организмнен кальций минералдары төмендей бастайды. Сонымен қатар тістердің сезімталдығы есейеді. Сондықтан біз осы инаден десеңіз деген препаратты үй жағдайында қолданылатын жаңа бір өнімді осы бір айдың ішінде шығаруға дайынбыз. Мұраты биік, мақсаты айқын жігіттің жасар дүниесі мұнымен түгесілмес. Алда өзге де экономиканың өзегі болар, өзіндік жобаларын әзірлейтін жоспары бар. Әзірге тістің саулығын сақтайтын дәріні дамыта бермек. Мұның өзі еліміз үшін толайым табыс әкелетін сәтті жоба. Сенсеңіз, Қазақстанда біз біле бермейтін небір маңызды жұмыстар атқарылып жатыр. Мәселен, Астана қаласындағы үйлердің 70% қай компанияның материалымен салынғанын білесіз бе? Қызық болса, ертең бізді көріңіздер. Дәл осы уақытта жүздесеміз, аман сау болыңыздар.